Апа? Оу, Рәтәй, келдің бе? Қалайсыз? Өй, жаны. Жай шақырдыңыз бе? Менің саған керемет жақсы жаңалығым бар. Жұмыс табылды. Қандай? Енді өзің қалағандай мұғалімдік жұмыс. Шын ба, па? Шын айтам. Шын ба, па? Рас. Жаным, жаным, жаным. Кеше Гүлнәр немересін алуға балабақшаға келді. Содан екеміз үйге қайтып бара жатып, әңгімеден әңгіме шығып айтады. Мектепте бос орын бар, мұғалім керек дейді. Содан? Содан мен айттым. Дипломы бар, білімді. Мынандай маман бар деді. Мынандай деп айттым. Мынандай деп айттым. Ол кісі не деді? Қуанып кетті. Қойыңызшы. Айтады, ойбай, жақын жерден табылды ғой тіпті деп. Мен көрдің бе, сәті түсті деген осы. Шын апа, рахмет сізге. Бірақ бар ғой, сағаты кішкен аздау екен. Мейлі, істей берем апа. Үйде отырам ба, омал, ел көрін, жұрт көрін апа, істей берем. Істей берем, істей берем дейді. Қандай пәннен берем деп сұрамадың ғой тіпті. Ел мамандығым бастаушы қой, бастаушы сыныптарға беретін шығармын. Енді бастаушыда орын жоқ дейді, еңбекке баулу деген пәннен береді екенсің. Мейлі. А? Мейлі, істей берем апа. Әкем сияқты ептім ғой, онда үйреніп алам. Кейін ауысып кетем ғой, бұл бір ауыз айтасыз ғой тағы. Ауыстырамыз. Ауыстырамыз. Сен тезірек. Шын айтамам ба? Білем ғой, білем дәрім. Сен үшін ғой, сен үшін ғой алтыным ол. Сен бүкіл құжаттарыңды жина, Гүлнәр апайыңа апар. Ауданға жібереді екен. Барам апа, барам. Тез бар енді. Тез барам. Ол да енді. Таң атпай, бұл не шу? Апасы мен қызым мәз ғой. Нұртас, қызың жұмысқа тұрайын деп жатыр. Бәрекелді қызым, құтты болсын. Қандай жұмыс? Әке, мамандығым мұғалім ғой. Білмейсіз бе не? Мұғалім болып мектепке жұмысқа тұрамын. Жақсы апа, құжаттарымды жинай бер. Бара ғой алтыным. Мына қыз не деп кетті? Шын айтып тұр ма? Шын айтып тұр. Гүлнәр келісін аламын дейді. Майрош, осы сен не бүлдіріп жүрсің? Шыныңды айт. Мен ештеңенде бүлдірген жоқ. Бос орын бар екен, сол орынға алам дейді. Барсын. Солай де. Ау, онда дұрыс екен.